Ал хабар агенттігі Белтере радиокомпаниясымен әріптестікті нығайтады. Бүгін Беларусь премьер-министрінің елімізге сапары аясында осындай келісім жасалды. Қос мемлекеттің агенттік басшылары тиісті құжатқа қол қойды. Хабар агенттігі акционерлік қоғамының басқарма төрайымы Алмагүл Ахметжанованың айтуынша, Белтере радиокомпаниясының өнімдері бізде қызықтылығына қарай іріктеліп көрсетілуі мүмкін. Ал отандық өнімдер Беларусь елінде көпшіліктің қарауына ұсынылады. Сондай өзара тәжірибе алмас, мамандар үшін бірлескен тренингтер өткізу жоспарда бар. Если она будет интересна для казахстанского телезрителя. Біздің көрермендерімізге қызықты болатын телехикаялар немесе деректі фильмдерді іріктеп, агентті құрамдағы арналардан көрсетуіміз мүмкін. Сондай-ақ бұл әріптестік ақпарат алмасуды жеңілдете түседі. Яғни ақпараттық арналар бір-бірімен тығыз байланыста жұмыс істей алады. Немесе қазақ ТВ арнасы өндіретін мәдени контент оларға қызықты болуы мүмкін. Бұл өзара тиімді әріптестік деп ойлаймын. Сондай ғарыш кеңістігін бейбіт мақсатта пайдаланып, зерттеулер жүргізу үшін Бейбіт Атамқұлов пен Беларусь ұлттық академиясының президиум төрағасы тиісті меморандумға қол қойды.